Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Айтыс дегенде ауызға алдымен оның есімі түседі. Ал ата аталған жерде бірден ойға айтыс оралады. Жүрсін Ерман мен айтыс егіз ұғымға айналғалы қай заман. Шын мәнінде рухани дүниесі, адамы болмысы, азаматтық ұстанымы ерекше ақынның қазақ әдебиетіне, өнері мен мәдениетіне сіңірген еңбегі ұшан теңіз. Бүгін сенбілік таң, ақын, публицист Жүрсін Ерманның отбасында. Сәлеметсіздер ме, аға? Аман бол. Таң атпай бүгін аппақ дастарханды жайып, біздің шығармашылық топты қабыл алып жатқандарыңызға көптен көп рахмет. Жалпы өнерде, әдебиетте өзіңіздің орныңыз бөлек. Бақытжамал апайымыз қазақ телевизиясында әсіресе ересек буынның есінде қалған қазақтың әдемі қыздарының бірі. Өздеріңізді көпшілік үлгі тұтады. Ал енді осы дастархан басында бала шаға мен қазақшылап айтқанда ынты-шынтыңызбен түгел жиналмасаңыз да, біразын жинауға тырыстыңыздар. Бір ұл екі қыздарыңыз бар. Солардан тараған ұрпақ. Енді дастархан басындағы осы ұрпақты таныстырып кетсеңіздер. Қарағыз, өзің келімдігісін бала шағамыздың қолға түскен жинауға тырыстық. Мынау жалғыз ұлдың үйі. Рахмет. Біз бақытжамал екеуміздің шаңырақ көтеруімізге жақында 50 жыл толды. Керемет. Екі қыз, бір ұл, солардан көрген немерелер, өміріміздің қызық қуанышы. Бүгін енді қазір қарбалас қапылсыз заман ғой. Біреу жұмыста, біреу оқуда, бір екі баланы сабақтан қалдырып отырмыз енді өзі келеді дегеннен кейін. Рахмет. Мына Тархан деген ұлымыздың үйі, ұлда үлкен бастық бизнесте жүрген. Соның міне ұлы біздің жалғыз ұлдың жалғыз ұлы Қасымназар. Кіші немереміз қайда? Айбибі деген немереміз мынау асылада жұмыста. Мынау қасымызда отырған біздің суымыздың тұнығы, қызымыздың алды қызғалдақ деген үлкен қызымыз. Бұл да осы өнер Жүргенов атындағы өнер академиясын бітірген Қуыршақ театрының режиссері, көрілген теледидардан бөгетті. Соның бір баласы келіп отыр, Гүлзейне деген, бұл Мұқағали Мақатаевтың жұртынан келіп отырған Албанның қызы. Кіші қызымызда бір шаруамен жүр, оның екі ұлы келіп отыр. Ерасыл, Нұрасыл, бұлар енді осы екінші толқын, бұлар спортшылар. Ана жаңағы Айбибі деген кішкентай немере қызымыз баскетбол ойнайды, ұлдардың баскетбол командасында жалғыз қыз ойнайды. Қандай тамаша. Сосын өзі суретші, жақында суреттен осы Алматы қаласы бойынша бірінші орын алды, балалардың алды, жетінші сыныпты оқиды. Мынау екеуі екі ұл дзюдошылар. Мынау Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы. Мынау Нұрасылымыз Алматының түйе палуаны. Ертең демалыс күні жарысқа қатысайын деп отыр. Осы спорттың арқасында әлемді аралап, әйтеуір бұйырған нәсіп өтіп келеді. Біз айтамыз, сен осы қазақтың көк туын аспанда желбірететін спортшы болсаң жетеді бізге. Бір жыл Японияға барып, дзюдо мектебінде оқып келді қазір. Бәрі институтта оқиды. Осында енді қолға түскендерін жинап, сізге көрсетіп отырмыз. Ал енді сіздің қасыңызда отырған кісі туралы бір ауыз айтсаңыз. Бұл қасында отырған кісі әлбір бала ғашық деген ән бар ғой. Бала ғашықпыз. 17 жасымызда бас қосып, біз екеуімізді Қарағанды облысының Ұлытау ауданында. Не деген? Ауылда өскен. Мен ауылда өскен қалғанмын. Алыс құмда, бұл ауданда, Ұлытауда өскен қаланың қызы еді. Сол жолығып қалдық та, бір-бірімізден айырылмай қалдық. Сол жақсылықта ғой деймін, мен қазір шөберелеріміз бар. Қандай тамаша. Аға, сіз Бақытжан апайымызды көрген кезде бірден ғашық болдыңыз ба? Бірден талып түстім. Талып түстім. Қырсауынан қалмай қойдым. Жүгіртті әбден. Бұл оқитын еді, неді педагогикалық курста. Сол менің бір 5-6 ай өмірім сол педкурстың алдында, Бақытжамалдың терезесінің алдында солай өтті. Телмірумен, күтумен. Сол ақыры айналдырмадым, алмай қоймайды. Енді осы орайда аға қараңызшы. Мына бұрын әжелеріміз айтушы еді, әсіресе қызды алатын ер жігіт бір аса қатты ынтық болып, әбден түрлі сынақтан өту керек деп, апайымызды үлкендерді тыңдап, Бақытжамал апай сізді біраз жүгірткен екен, бірақ соның арқасында осы бір 50 жылдық алтын тойға жету үшін де соның бір үлесі болған болар. Әлбетте, бұл қазіргі балаларды жастар түсіне қоймаймын мен онша. Біздің заманымыз кең заман еді, адамдардың таза кезі. Құлдық, сұмдық, арамдық, кәсіп, ақша деген нәрселер миға кіріп шықпайды.
жаңағы аспандағы жұлдыз сияқты ынтықпаған қызыңа қарай ұмтыла бересің, ұмтыла бересің. Сонымен екеуміз 68 жылы бас қостық та, сол балымызбен қол ұстасып Алматыға оқуға түстік. Осы балаларымызды шпырант істеп жүріп өсірдік, еңбек ете жүріп. Қазір енді жасымыз біраз келіп қалғанмен, осылардың ортасында балаларымыздың қуанышын көріп жасарып жүрміз. Жарысқа барса жарысқа барамыз, концертке барса концертке барамыз. Мұның енді ұзақ уақыт бірге тұрудың қиыншылықтары да бар әрине. Әрине. Біз өмір бақи екеуміз теледидарда қатар жұмыс істедік бір мекеменің астында. Ақындық кез келген адамға беріле бермейтін өнер. Кімнен дарыды осы қасиет? Неше жастан бастап өлең жаза бастады? Мен осыны кімнен дарығанын білмеймін. Әкем Молдабай деген кісі біздің елімізде ауыздағы сөз аяқтыға жол бермейтін көсем адамдар болады ғой, билеп төстеп отыратын. Сондай кісі екен. Бірақ шешем, анам 90-ға қайтыс болып өлең айтып отыратын, ән салып отыратын, дұрыс па? Соның бір жағы сол жақтымда бар ғой деймін. Мына түні күні біздің бір ақын, айтыскер ақынымыз айтты, мен осы өзімнің тұқымымда осы ақындық жоқ еді, қайын жұртымнан келді ау. Қайын жұртымнан келдім екен. Мен ауылда қалдым, ауылда қарағым деген ауылда интернетте жатып оқыдым, малшының баласы болдым ғой. Сонда төртінші оқимын ба екен, Қасым Тоғызақов деген үлкен ақын болды сол кезде. Қазақстанға белгілі Сібір Омар дейтін дастан жазған. Содан ол алыстағы біздің ауылға келіп, менің кейін еске аламын ғой, мектептің директоры сол төртінші оқитын мені кабинетіне шақырып, жаңағы кісімен таныстырды. Мынау біздің өлең жазатын бала деп. Демек есімді білгелі өлеңмен ауызданып кеткен баламын ғой. Демек бұл қайдан келген білмеймін. Бастауыш сыныпта басталған дүние болып тұр ғой. Есімді білгелі. Көзімді ашқалы көргенім сөз. Баққаным сөз, аңдағаным сөз. Бір бұл ғайып нәрсе ғой. Бұл жаңа өзің айтып отырсың ғой, екінің біріне бөлінбейді деп. Ол алланың берген сыйы. Бәріміз бірдей ақын болып кетсек не болады? Жалпы ақындарға ғашық болып, оларға қызығатын адам өте көп. Неге дейсіз ғой? Қиналған сәттеріңізде, бәлкім сол арқылы өзіңізді өзіңіз сабырға келтіретін тұстар да бар болар. Ішкі дүниені сыймай тұрған дүниені шығарып-шығарып тастайсыз ғой. Бәлкім маған талай қыз болды зәру. Менің мәңгі сүйгенім жалғыз ару, менің музам қасымда. Мен жаңағы алай-былай алып қашпалар түсінбеймін. Бірақ ақындық дегеннің кие екенін өзім ұғам. Осы мына үйдің ауласында бір өзіміз салған монша тұр, сауна дейді ғой қазір. Анда санда кейін байқадым, сол саунаға кіресің ғой енді, содан түрткілеп өлең келеді. Үйге қарай келейін балаларға, қағаз әкел, қарындаш әкел, өлең жазамын деп ойламайсың ғой. Қағаз әкеледі, қарындаш әкеледі, ана су-су болып қағаз сатырлап қатық болады. Мен кейін ойлаймын, бұл неге солай екен? Демек менің тәніммен бірге жаным да, рухым да тазарып жатыр ғой деп ойлаймын. Өлең деген тазалықтың перзенті, адалдықтың перзенті. Аға, айтыс өнеріндегі ұзақ жолыңыз неден басталды? Сол менің барлық қасиеттерім ауылдан басталады, жаңағы ауылда. Бір жылы білмеймін, 5-ші сынып па, 6-шы сынып па, кегіз үйде малшының баласымыз. Таңертең ұйықтап жатсам, бас жағымда біреу домбырамен өлең айтып отырғанын ояндым. Сол ауылдың адамдары жиналып қалған екен, бұл Қазақстанның халық ақыны, қазіргі мынау Қыдырәлінің атасы Болман Қожабаев деген кісі екен. Ұзақ өлең айтты, ауылдың адамдарын мақтайды, еңбекті айтады енді. Сол маған қатты әсер етті, ақын деген осындай болады екен ғой деген. Енді ондай болған жоқ өнері. Сосын бертін келе, жазғызған теледидарында істеп жүрген кезімде осы айтысты бастауға ой келді, қайдан келген білмеймін. Жазғызған Ұлытау табаны деген бұл кешегі Тайжан ақынның жүрген жері, жаңа Болманның әкесі үлкен сұмдық Керемет Құнанбаймен хабарласып тұрған Қожабай деген ақын болған. Солардың, Итемгеннің, Омардың деген ақындардың жүрген жері, сол топыраққа сіңген болу керек. Сол менің басыма осы айтысты қайтадан жаңғыртсам деген ой келді де, теледидардың редакторымын жаңағы осындай жүрген балалар сияқты. Айтыс жаздым өзім. Жезқазғанды қала қылып ұстап тұрған үш үлкен ұлы кәсіпорын болды. Мына мыс байыту комбинаты, шахта походка тіресі, казместрой тіресі де құрылыс. Сол қаланы ұстап тұрған үш алып құрылыстың атынан үшеуін айтыстырып айтыс жаздым. Енді ол кездегі саясат белгілі, жаңағы еңбек
ұжымдарының жақсылықтарын айту, жетістіктерін, социалистік жарыстың жеңістерін айту, кемшіліктерін сынау. Енді осыны теледидарда орындатқым келді. Сосын қасымда жүрген өлең айтатын ақындыққа талабы бар азаматтар болды. Қазір бәрі ақын болып кетті. Мәлік Алтыруов деген үлкен ақын кісі еді. Сұлтанғазы Жылқыбаев деген, Бағдат Мекеев деген. Соларға жаңағы мәтінімді жаттатып, телевизорға түсіріп алғашқы айтыс жасадым. Солай сол жазғаннан келген жігіттер тауып берді, 74-ші жылы басталған екен осы шаруа. Кейін мен бірнеше жылдан кейін екеуміз Алматыға ауысып келдік. Қазақ теледидарына әдеби драмалық хабарлардың бас редакторы болдым 83-ші жылы. Республикалық деңгейде мүмкіншіліктер пайда болды, теледидар мүмкіндігі. Сөйтіп біз 84-ші жылғы көктемде облысаралық ақындар айтысын бастап кеттік. Мынау айтыс деген өнер, бұл өзі әуелден сол рухани жаңғыруға қызмет ететін өнер. Біздің қанымызда, қасиетімізде не бар, тегімізде не бар? Кешегі көк түріктердің, ғұндардың ұрпағы болатын болсақ, дәстүрімізді, салтымызды әлпештеген ел болсақ, соның бәрінің квинтэссенция, жиынтығы осы айтыстан көрініс табады. Айтыс арқылы біз халықты тәуелсіздікке дайындадық, рухын серпілттік. Кешегі 80-ші жылдары Қызыл империяның қылышынан қан тамып тұрған кезде, анау республика Ленин сарайында біздің ақындар 3000 халықты отырғызып, тұрғызып, серпілтіп, жер дізерлі ақпаған халықтың ойын тіктеген кездер еді. Сол кезде кішкентай жаңағы телеарнадан көреміз деп концерттің барлығын бағып, кішкентай ғана жәшікке үңіліп отырған қазақ қанша еді? Солай ма? Ана Тұрсынбек Әкішев деген ағамыз болды, профессор, осы айтыстың ол үлкен жанашыры еді. Сол айтып келіп жүрді. Көкшетау жағында теледидардан айтыс болатын күні тойларда алып тастайды екен. Ой, бүгін айтыс көреміз қайдағы той деп. Міне сондай халықтың көңілінен шыққан өнер осы жылдарда керемет өзгеріп кетті. Қанша ұрпақ тәрбиеленді? Қанша ұрпақ, мысалы, айтыстың алғашқы ескінің көздері болды ғой. Анау Көппай Омаров, Манап Көкенов, Қалихан Алтынбаев, Көкен Шәкеев деген сияқты. Шынболат Ілдебаев. Солардың бәрі өмірден өтіп кетті, бірақ айтысты көшін жолға салып берді. Одан кейін келгендердің өзі қазір айтыстың сапынан шығып қалып жатыр. Кешегі Қонысбайлар, Әсиялар, Шөребіктер деген сияқты. Қазір осы жаңағы өзің айтып отырған 40 шақты жылдың ішінде төртінші ұрпақ келді ау деймін. Өйткені осы телевизор экраннан жүргенде телевизордың алдында ойнап жүріп соны көріп өскен балалар қазір айтыстың сарбаздарына айналды. Шын мәнінде осы теледидар арқылы олар да өзін өзі тәрбиеледі. Тәрбиеленіп айтыстың меңгеріп өнерін. Мұның нелері көп қой, ерім қайырымдары. Қазір айтудың, орындаудың, не айтудың неше түрлі амалдарын білетін балалар пайда болды. Бәрі теледидардан өзі шыққан балалар. Шырайлы сөз бен ұшқыр ойға байланысты келетін болсақ, сіз өзіңіз айтысты жүргізген кезде, төрағалық еткен кезде, әсіресе бір жеңіл-желпі сөзден аулақ болатындай, сосын әйтеуір ауыз менікі деп дөрекі айтылатын сөздерге аса қатты зер саласыз. Бұл текті өнер. Текті өнердің ішінде арзан нәрсеге жол бөлінбеу керек. Бұл енді қазіргі айтыскерлердің мынау парасат пайымы, білім деңгейі өсіп кетті ғой. Айтыскерлердің арасынан бірнеше ғылым докторлары, 15 шақты ма ғылым кандидаттары, магистранттар, бәрі шығып жатыр ғой, студенттер. Солардың бәрінің басын біріктіретін нәрсе қазақтың қанында, қазір тегі деп жүрміз ғой, код дегенді. Тегінде бар қасиеттер, сөзге тоқтау, үлкеннің алдын кеспеу, әділ болу, адал болу деген қазаққа тән қасиеттер болса, қалжың айта білу, қалжыңның өзін жаңағы көктен түскенде ұғымай, сыпайылап, сыналап, сыпалдап, құлаққа жағымды, көркем жолмен айтатын ақындарға мен қуана қараймын қазір. Қазақтың төл өнерін экранның төріне шығарып, сөз өнерін қастерлейтін халықты теледидар алдына жинай білген Жүрсін Ерман талай ақынның танылуына жол ашты. Кешегі Әсия Қонысбай, Әсел хан апаларымыздан бастап, мына бүгінгі бізге дейінгі қаншама ақынның бағын ашқан адам, қанша ақынның ұялуына себепкер болған, қанша ақынның оқуға түсуіне себепкер болған адам, осы кісінің қолынан қанша ақын темір тұлпардың кілтін алды. Бұл кісінің мынау айтысынан бөлек поэзияда да өз соқпақ сүрегін қалыптастырған ақын, халықтың жүрегінен орын тапқан ақын. Оны біз айтпасақ та кешегі қазақ әдебиетінің мүйізі қарағайдай алыптары
Қадыры Тұманбай, Фәриз апаларымыз өз бағасын берген ақын. Ақындығынан бөлек көксі Сатираның да саңлағы. Қазір елдің аузында жүрсіндер ман айтыпты деген қаншама әңгімелер жүр. Теледидардан көрген кезде ойлайтын біз бұл кісіге әңгімелесу, жету деген бір үлкен әңгіме шығар деп. Бірақ танысып білгелі бері үйіне тіпті кейде қонаққа шақырады. Бірде Атырауға айтысқа барған кезде ұрысқаны бар. Бір күн бұрын келіңдер деді, мен сол күн бір шаруаларым болды. Сол айтысқа бір күн қалған кезде ғана бардым өзі. Сөйтсем маған ұрысып жатыр енді қатал болып. Сенен бұрын мен келдім мұнда. Сен неге менен кейін келесің, менен үлкен бе едің әлде деп. Сол мен айтып отырмын ғой. Сізден үлкен болмасам да халықтан кішімін ғой, сол бір тойда болып қалдым аға десем. А, кет онда деп қойып мен ұрысып. Бір қуып жіберген кезі бар. Сол енді бір қаталдығы аяқ астынан бір жұмсақтық танытатыны, бір әзілдеп бір мәселені шешіп кететіні сол көп жағдайда есте қалады сондайлар. Жүрсін Ерманның қазақ өнері мен әдебиетіне сіңірген еңбегі бір төбе. Ал оның адами болмысын, азаматтық келбетін өнер саласында біте қайнасып, бірге жүрген замандастары мен шәкірттері ерекше бағалайды. Жүрсін менен енді қай жерде болсақ та көңілді уақыт қой енді. Біз енді бірге демаламыз, бірге бос уақыттарымызды өткіземіз. Қай жерге барсақ та Жүрсінді халық таниды. Осы былтыр Қарағанды облысында Қазбек бидің 350 жылдығына барғанда ел жұрт барлығы Жүрсінді таниды да суретке түсейікші деп нетеді. Сонда мен айтам, өзі Голливудтың звездасы болып кетпесін бе, немене халықтың барлығы сен мен суретке түсе береді деп кішкене нетіп қоям, ойнап қоям. Ол кісі адам ретінде, аға ретінде, ұлттың айтыс өнерінің нағыз жанашыры ретінде бізді ғана емес елді мойындатқан, қалыптасқан тұлға қазақ үшін. Ол кісінің ең басты ерекшелігі ұлтының төл өнеріне, тіліне, діліне шын жүрекпен жанашитындығы, және тек жанашып қоймай, сол үшін бірдеңе істей алатындығы. Қолынан келгенше, мүмкіндігінің барынша ұлт үшін, ұлтымыздың барлық ұлы қасиеттері үшін, соның жоғалып кетпеуі үшін барын салып, жанын салып, еңбек етіп жүрген екі адам болса, соның бірі сол Жүрсін ағам деп ойлаймын. Өзіңіз басшылық қызметте көп еңбек еттіңіз, телеарнаның, радионың басшысы болдыңыз. Жалпы басшылық қызметтегі ең қиын дүние не нәрсе? Мен басшы боп ұзақ істеген жоқпын. Үлкен басшы боп, қолымда үлкен билік болған жоқ. Ана алдыңа келіп отырған адамның мәселесін шеше алмау қиын. Өйткені сенің үстіңде шешетін адам отыр ғой. Соған сөзің өте ме, өтпей ме? Ол түсінбейтін адам болса, міне жігерім құм болады. Көңіл қайтару қиын дейсіз ғой. Мен жасағым көп тұрған, мен қолымнан келмей жатады. Осыдан көп қиналдым мен. Бір қарағанда шын мәнінде аға түріңіз сұсты, мінезді адамсыз. Бірақ дегенмен байқап қарасам, өзімнің жүрегім солай дейді. Сіз бүкіл сұстылықты да, мінезді де сыртта қалдырып, үйге келгенде жайдары... Келіншегімнің алдында аяғымның ұшынан басамын. Солай ма? Мені ғажап. Әлемнің тұтқасы әйел қазір. Қалай мойындайық, мойындамайық. Қай жерде, мейлі, қай елде, әлемнің мені әйелде. Мықтымын десең, оныңды әйелге барып дәлелді деп мен соған жазығым. Бұрынғының тәрбиесін көрген, менің бәйбішем сияқты. Өнегесін көрген, оғаналардың ізімен жүрген әйелдер әлі сол қалпында ер азаматын жоғары көтеріп отырады. Қазір бір жек сұрын сұрақтар пайда болды. Жаңа телефонмен кіммен сөйлестің? Қайда барасың? Қашан келесің? Шаруасы қанша? Еркек қожайын ба? Ол ақылды еркек болса бет алып жүрмей, шаруасына барады. Шаруасын өндіреді. Анау үйдің үшін ағайын туыстың барын ер адам қабағымен ықтырып отыратын. Осы еркектер азайды қазір. Ал енді осы мінезіңізбен, тұрақтылықпен, үлкен бір болмысыңызбен
апайымызға еркелеген тұстар болды ма? Менің айтайын дегенім, ар жағында Бақыт Жамал апай қазақ айтады ғой, еркекке сенгенше екі босағаңа сен дейді. Атайын алып қазығын табат деген дүние өзіңіздің бойыңызда болды ма? Болған ғой, ана Қадыр Мұзалиевтің. Мойындайсыз, иә? Біздің жас кезімізде Қадыр Мұзалиевтің өлеңі бар еді. Нұрыңды маған арнап шашпасаң да май болып құйылмаймын басқашамға. Аспан құш жерге тығыл, бәрі бекер, сен менен құтылмайсың ешқашан да деп отырған әйелдер қалай болғандар күні көндіреді ғой. Бұл өмірдің ақиқаты. Әрине еркеліктер болды, соның біріне шыдап келе жатыр ғой. Мысалы, мен сияқты күрделі адаммын, мінезі қиын адаммын, шығармашылық өнердің адам еркінде болады. Соның бәрін басып, кешіріп, баулып отырған әйел ғой. Бақытты өміріңіздің кілті бәлкім ерте үйленгендіктен де болуы мүмкін. Ол да мүмкін. Ол кезде апайымыз жас дегенмен намыс, өр көкіректікті бар. Кішкене бұл кісіні икемге келтіру үшін илеген тұстарыңыз болды ма? Жоқ. Бұл кісінің, мен сізге айтайын, атасы болыс болған адам, бұл тауды билеген. Шешесі де би адам еді. Солардың тәрбиесінен шыққан адам көкірегін бастыра қоймайды ғой оңайлық бұны. Сондықтан бір бірімізге адам ерлі зайыптыдан бір біріне икемделеді. Мен сізге айтайын, мінезі ғана емес, ананың не айтайын деп тұрғанын да білесің. Түріңді ұқсай бастай ма деп қорқамын мен. Шынында да ұқсай бастай. Ұзақ өмірге тұрған адамдар. Мұрындары да ұзарады, беттері де бір дөңгеленіп, бір сүйтеді. Бірде бір өте қатты ұқсайтын ерін зайыптыларды білемін. Біз енді білмеймін, ұқсаймын ба, ұқсамаймын ба. Негізі ұқсайсыздар. Аға, өзіңіз тағат таппай, мазаңыз кеткен кезде сабырға қалай келесіз? Ол жағын білмеймін мен енді. Мен әйтеуір, менің бір өз үйім дейтін өлеңім бар еді. Өз үйім, өлім, төсегім осында өніп, өсемін, осында келіп құтылам даңғазасынан көшенің. Осында барлық қазынам, кездерім болса қажыған. Әңкіде тәңкі басымды осы үйге тығып жазылам. Жаңағы сұрағыңа жауап беріп жатырмын. Үйіме келіп сабыр табам, әйелге мұңымды шағам, ол мен түсінеді. Кімге айтасың енді? Әкең өліп қалған, шешең өліп қалған, арқа сүйеудің бар тірегің осы. Менің тіпті мынау айтыс айтыс деп жатырмыз ғой, сол айтыстың көшін 30-35-40 жыл бойы өрге сүйреп келе жатқан да менің осы отбасым. Осы айтыстың ыстығына да суығына да көніп, жоқшылығына да көніп, оның 99 шаруасы бар. Жұрт мені айтыстың жүргізушісі деп қарайды. Мен өзім бұрай есептемеймін. Мен айтыстың ұйымдастырушысы ретінде мына шашым ағарды. Оның сахнаның сыртында өтіп отқан қаншама қиындықтар, атқару жұмыстарының бәрін осы үй үшін, мына балаларым бәрі мезі болған кездер болған. Жалғыз келдім, сол айтыстың шайын қойып, етін асып, ақындарды күтіп басқасын қойған. Мұсы Бақыт Жамал өз алдына. Сондықтан барлық қиыншылықтарымды, мұңайған, қиналған сәттерімді осы екеуміз бөлісеміз. Бұл маған жігер береді, ұштайды, сабыр дейді, түбі қайыр болады дейді. Мені сабырға түсіріп, қараңғы ұстай баптап, үсті басыма қарап, көшеге шығарып салып, жолын тосып отырадын. Көңілсіп, жанса, ошағым, күнімді түнге қосамын. Күтеді мені сол үйді, күдерін үзбей қосағым. Жаңа өлең жалғасын айтып жатырмын. Әкемнен қалған шаңырақ қалмасын дедім қаңырап. Жамырап келіп жатса екен, ұл менен қызым маңырап. Осы үйдің ішінде барлығы. Тамаша, немере етін жеп сүйегін береді дейді. Қолыңызда өскеннен кейін үйте қоймас, бірақ шөберелер қалай болар екен? Шөберелер олардай болмайды деп ойлаймын. Өйткені үш буын алмасып кетеді ғой енді. Мен жақсы көріп тұрғанмен ол жаңағы өзінің әке шешесіне, өзінің ата әжесіне қарай ұмтылатын болу керек. Бейтаныс адам бір сияқты сөйлеп өлеміз қазір. Заман өзгерді, адам өзгерді дейді. Соның қайсысы дұрыс? Заман да адам да өзгере ме? Жоқ, адам өзгермей заман өзгере ме? Бекер сөз. Заман Абайдың үстінде қандай заман болды, қазір де сол жаман. Бәрі адамға байланысты. Ал енді адам әрине қазір өркениеттің ішіне кірдік. Неше түрлі мынау дамыған өркениеттің жемістерін теріп жеп жатырмыз. Адамның пиғылы да өзгерді, мінезі де өзгерді, менталитеті, болмысы да өзгерді. Бірақ түбінде адамшылық қасиет өзгермейді ғой. Бір әділет, жаңағы қазақша айтсақ, үлкенге ізет, кішіге құрмет, керісінше ме,
осы сыйластық деген қай заманда да ортақ нәрсе, ол Толстойдың заманында да, Шахановтың заманында да сол. Солай болып қалу керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз аға. Аға, өзіңіз жас кезіңізде намысты азамат болдыңыз, бүгін де солай. Бірақ егер де өмірлік жолыңызды қарасақ, бүгінгі күні өзіңіздің мінезіңіздің өзгерген тұстары, өзіңізді өзіңіз қалай тәрбиеледіңіз? Абайдың сөзі бар. Егер мен закон қуаты қолында бір адам болсам, кісінің мінезін өзгертпейді деген кісінің тілін кесер едім дейді. Адам өз бейімделмесе, икемделмесе, адам бойында әуел жаратылғанда жақсылықта нашар қасиеттерді елуде елу болу керек. Соны жаңағы жақсы қасиеттерін дамыту өз қолында. Мына рухани жаңғыру дегеніміз де осы. Өзіңнің жіберген кемшіліктерінен сабақ алып, абай айтады, күніне бір рет, болмаса жұмасына бір рет, ең болмағанда айына бір рет өзіңді өзің тексеріп, өзің есеп бер дейді. Оның тексергені не пайда? Соның қорытынды жасын біздің. Қорытынды жасы арқылы адам жетіледі, түлейді, ұшталады. Қасиеттерді, қай қасиет жақсы екенін, қайтсам жақсы болады деген әрекеттерге барады. Өзіңіздің арманыңыз бар ма? Мына отбасыма Алла береке берсе екен, ұрпақтарымның жаманшылығын көрмесін екен. Бұрында баяғыда үлкен әке шешелеріміз айтып отырады, осылардың алдында ала көрдіп. Сол осылардың жаманшылығын көрмеді, Алла көрсетпесін деген нәрсе ғой. Елімінің істеп жатқан жұмысым бар менің, пешенеме бұйырған мына өнер. Соны өлтірмей ұштап кетсем, менің кейін іліп кететін жастардың қолына тізгінін беріп кетсем деп армандаймын. Мен көзімді ашып көргелі сөз баққан адаммын. Мынау айтыс деген соған қосымша жұмыс қой. Сол өнерімді өлтіріп алмасам екен, бір әйтеуір кәдеге жарайтың дүниеге тудырып кетсем екен дейді. Осындай армандармен адам алдағы күндердің есігін ашасың. Атар таңнан таңертең қазір аман есен оянғанға қуанатын болдық. Бұрынғы шалдардікі басымызға келді. Әр таңың олжа, әр күнің олжа болып қалды қазір. Қанағат дегенді қалай түсінесіз? Бүгінгі күні зейнеткерлікке шықсаңыз дағы, зейнет жасында болсаңыз дағы, еңбек етіп жүрсіз ба? Жұмыс істеймін, қатардан қалған жоқпын. Осы айтыстың төңірегіндегі шаруалар бәрі мойнымда, зейнеткерліктің үстіне. Екі нәрсе адамның қанағаты болмайды дейді. Біреуі мынау ақша байлық, екіншісі билік. Бұл мынау наркотик сияқты адамды баурай береді дейді. Мен айтып одан аманмын. Күнделікті осы күйбең тіршілігімізге, бала шағамның амандығына, өнерімнің есендігіне тәубе етіп отырған адам. Бақытжамал апай, телевидениедағы жұмысыңызды сағынасыз ба? Жоқ, сағынбаймын. Жұрттың бәрі осы сұрақты қояды. Бірақ енді уақытында, әр нәрсе өзінің уақытында, мен табиғатым солай ма, әйтеуір уақытында кеттім. Жүгенікте одан кейін, жүгенікте жұмыс істеп жүрдім қосымша. Телевидениеден біз кетуімізге не Астанадан үй алу керек, Астана ашылып сол жаққа кету керек болғанда ойланған жоқпын. Соны осы сұрақты жұрттың бәрі айтады, бірақ мен сондай қиналғам жоқ, ойлаған да жоқпын соны. Кету керек пе, кеттім. Әр нәрсе уақытымен болғанын тәуір көрем дейсіз ғой. Негізі аға жас кезінде романтик болған деседі. Сіздің жүрегіңізді немен жаулады бұл кісі? 5-6 килограмм кәмпетпен жауладым. Апамыз өз айтсын. Жоқ, біз бір кеште таныстық. Танысқанда бір мен апам үйіне бардым. Бұл өз үйіне барған екен каникулға 3 күн. Ол уақытта 29 октябрь ауыл шаруашылығы күні деген мереке болады. 2 күн беріледі соған. Соған жезден болмай алып кетті. Барсам сол ауылда жаңа ауыл шаруашылығы күніне жастары енді өздерінше жай кішкентай участок қой, не сосын балалар шағалары оқып жатқан бәрі жиналады екен. Соларменен бірге болайық деген ойлары болу керек, сол кеш жасап жатыр екен. Сол кеште таныстық. Танысқанда енді ойнайды, ана ойын нетеді, ана мынау жоған мен ана аяқта, ол ана аяқ бұрышта отыр. Былай қазақ үй ғой, қазақ отырады жерде. Бірақта почта ойнаймыз деген ойын бастап жіберді. Қат жазысу. Әйтеуір жазып жатыр, борап түсіп жатыр маған. Сосын енді оны енді ойын ғой дедім де, мен оны неғылам оқып деп, былай мына жаққа қарта тығып бетті тастай беремін, мына ірге жаққа.
бір уақытта жаңа жігіт почта шығып маған айтады, енді сіз неге хат жазбайсыз дейді. Мен айтамын, сен өзіңіз шаруаңды істей берсе қайтесің, ол менің шаруам ғой. Соң кетті бір уақытта, бүйтіп аяғым бүйтіп отырасың ғой жерге, енді аяғым үйіп неткеннен кейін бүйтіп мына жаққа қарай, енді аяғымды ауыстырып жатсам, ана тура бұрышта қарама қарсыста бір жігіт отыр екен, шашы жүрсіннің бұйра керемет, не болатын әдемі. Соның екі көзі жүрсін көзіңе қарап күлгенде көз кетеді, жаңа маған қарап тесіліп күліп отыр екен. Ойладым, маған танымаймын неге күліп отыр десем, ана почташыны шақырып хат беріп отыр екен, анау тікелей маған келді. Ежайт деп алдымда неаққа қоя салдым, ән тастай салдым. Енді сондай біраз хаттарды неткеннен кейін жаңа почташы жігіт қайта қайта бұны екі үш хат келгенде тастаған, айтқан ғой, анадан сұра, неге жауап жазбайды, жауап жазсын деп. Ондай мінез бұл кісі тағат таппай отырған ғой дегенмен. Сосын маған анау жігіт айтады, почташы жауап жаз дейді, неге жауап жазбайсыз, сыйламайсыз ба деп. Сонымен ауылға, ауданға келдік қой қайтадан. Бір күні бір әпкелері болып келе ме, бізде Майра деген қыз болады, солған келіп тұр десем, екеумізге билет алып кетті, туған күн жасап. Отыр, туған күн жасап, туған күнмен болса да. Бұл кісіні келтіру ғой мақсат. Келтіру керек болды. Туған күнге соны бармасам да қайтадан үйге келіп, ана бір тағы ағасы мен екеуін қосып жіберді, болмайды. Әйтеуір алдыртып қоянды. Сол ғой енді таныстығымыздың басы. Үйленгенге дейін қанша уақыт бірге қыз бозбала болып жүрдіңіздер? Бір жарым жыл. Бір жарым жыл. Дегенмен шыдапсыз аға. Тағдырың сол екенін біліп тұрмын мағандым. Аян келіп тұр ма? Қызымнан қалмай қойдым ғой енді. Тамаша шынында да. Бақчамал апай, аға деген сыртта түзде көп жүреді. Шын мәнінде түрі сұсты, өзіне жететіндей мінезі де бар. Ер азаматтың бойында жалпы мінез болу керек те. Ал енді үйге келген кезде бұл кісі керемет жайдар ма, бірден қабақ ашыла ма? Ойбай, міне бала шағалар отыр ғой. Осы папа бәрісі жақсы көріп күтіп отырады атасын. Атасы командировкада көп жүрді, енді осы айтысқа байланысты. Сол кезде бір екі үш күннен кейін балалар, ана жалғыз ұлымыз осы егесі осы үйдің, Дархан бидей, мама, папам қашан келеді деп қайта қайта сұрайды. Сөйтсем, папасы жоқта мен тәуір тамақтар істемеймін ғой. Жеңіл жетпі дейсіз қайта сұрайды. Папам қашан келеді деп сосын артынан өзі айтады, ох, папам келді ғой деп жаңа неше түрлі тамақты жейді ғой. Ол менің шешемнің тәрбиесі болу керек. Менің ағам жалғыз болды да өзі жеті баласын өліп біз қалған екенбіз. Сосын ортасындағы жалғыз ұл, соның бір тәтті тамақ болса, бір не болса, ағам менен екі жарым жаста үлкен болды. Былай қатар сияқтымыз ғой былай неткенде. Соны үйде тәтті тамақ бірдеңе болса, сосын қабден келеді, әй, қазір ағаң келеді, ұят болады. Үйде тазалығына да сөйтіп, ана ағамның атын атап айтады, тәуір тамақ тұрса да қабден келеді. Ана қабденге тұрсын деп сосын кішкене ер азамат сыйлаған отбасы ғой. Иә, сосын бір күні ренжім ғой, сен немене бәрін қабден келгенде жейміз бе, соны мен саған адам емеспін бе деп, иә, жегім келеді деп, сосын отыршай деп бүйтіп отырғызды. Сен қыз баласың, қыз бала деген мына от, мынаның тамақтың бәрі сенің қолыңда, шай жасайсың, жинайсың, сонаны қалған нелерден нетесің. Анау ер бала ертең әкесі де ерте өліп қалды, ол ер болып шығу үшін сол баланы солай құрметтеп, оған бөлек құрмет керек екеуміздің ортамызда. Сосын ол екі, сен қарындасысың, мен шешесімін, сол тамақ бірге жүр, ертең әйеліне үйге қандай азамат болып өседі ол. Ағамыздың ақын екенін бүкіл қазақ біледі. Жалпы өлеңдерін жазған кезде ақындар бір ерекше күйге түсетін болар. Сол кезде ол кісінің бабын қалай келтіресіз? Менің міне үлкен қызым отыр, қазір Дархан енді жаңа ауырып қалып тұр, келін отыр, міне келіннің алдында отыруға айтпайсың ғой. Осылардың бәрін сол өзімнің ана ұлыма деген, папасына деген тәрбиені Сәуле соның бәрін көрді. Келін оны сөзбен айтып, тәрбиені сөзбен бермейді деді. Өзің күнделікті ісің, әй, папаң келеатыр, әй, Дархан келеді, ұят болады деп сөйтіп айтасың. Енді мына бала Дархан менің балам ғой, Дархан келеді, ұят болады десең, соны солай көріп тәрбиеленеді. Оған көп сөздің керегі жоқ.
Қыз балаларды жалпы отбасылық өмірге қай кезден бастап дайындау керек? Осы асханаға неше жастан қыздарыңызды баулыдыңыз? Бұлар осы кәдеге жарап, аяқ, кішкене аяғынан тұрып, әй деген сөзге түсінетінен бастап, ананы алып келін, ананы істейміз қазір. Ананы картошка арысса, ана пышағына картошкасын, ананы апарып, ана аяқ қапарып қойып бел. Соның бәрінде олар араласып тұрады, сабағын сосын. Сабағын оқытын уақыт бөлек болады. Сабағын оқып жатқан уақытта жұмсамайсың, ол баланы бөлмейсің. Қалған уақыттың бәрінде үй тіршілігінде осыларды жұмсайсың ғой. Қыз баланың жолы жіңішке деген түсініп тағы бар. Олардың жүрегі ауырған кезде қайтарып жіберіп, я болмаса күйеу баланы шақырып, ақылға шақырған кездеріңіз болды ма? Күйеу балаға енді ренжір. Оларда жастар ғой енді. Біреудің үйінде ол үйде басқа мемлекет сияқты, ол үйдің өзінің тәртібі бар. Мына үлкен қызымыз енді бірінші қолдан келіп алды, құдамыз албандарға бар. Жақсы адам еді, енесі қазір бар. Өте бір сондай бір тәрбиелі болғанда үлкендігі бар, бәрін түсінетін сондай. Папасы мен қызғалдақ, папасы сондай жақсы көрген, сондай қызғалдаққа. Қызғалдақ екеуміз бергелі ақылдасақ сөйлесек, ана шаруалардың бәрін солай қызғалдақпен ақылдасып істейтін тұғын. Енді өмірден ерте өтіп кетті, ондай адамды мен қимаймыз, еске алғанның өзінде жылағым келеді. Сонымен енді тастай батып судай сіңсін деп тілек айтады ғой қазақ қыз балаға. Сол жерге барып тастай батып судай сіңіп, үш жыл бір қызы бар, үлкен келіні бар, немересі деп отыр енді біздің қызғалдақтың өзі. Қызғалдақ жаңа ағамыз айтты ғой, 17 жасымызда үйлендік. Бақыт Жамал апайымыз айтып жатыр, бірінші курста оқып жүрген кезде сен дүниеге келіпсің. Сол кезде демалыс күндері жүгіріп, жора жолдастары коляска алып беріп, тиін тебендерін жинап, қандай ғажап керемет көңіл. Сен енді тұла бойы тұңғышысың. Осы кісілерден үйренген, я болмаса үлгі тұтқан қандай қасиеттерің бар? Кішкентай кезімізде жаңпапым қонақтан келеді ғой түн ішінде. Түнде келгендер анада кәмпиттер, нелерін, догерттер, сарқыт алып келеді ғой. Сол кезде енді мен сіңілім кішкене пысықтау. Пысықтау. Мен енді бүйтіп момын қасында отырамын былай. Дархан ұйықтап жатады, жаңағы сарқыттың бәрін алып алады, қарайды жаңағы жақсы тәуірі қайсы екен. Ол біреуіне бір нәрсе оқып қалған, бір нәрсе мысалы енді ең тәуір әдемі жақсы кәмпит болса, оны мына Дарханға дейді, Дарханға, ұл балаға. Оны ой жерде саудаласып, мен жейік деген нәрсе жоқ, білеміз, екеуміз де білеміз, ол Дарханның заты. Жақсы нәрсенің бәрі Дархандікі, қалғаны біз. Сөйтіп бізді тәрбиеледі мамамдар, сөйтіп ер адамға қалай қарау керек екен. Сосын жаңа папымды, папаң демалып жатыр, тыныш дейді. Сосын мысалы қазір былай қарап отырсаң, көп кісілер балаларына там айғайлап жатады, ұрсып жатады, ана бала тыңдамай жатады. Жаңа қонақ келген кезде ана есіктен жүгіріп келіп, жаңағындай столда тұрған нәрсені алып, бір сондай бір енді кішкене бір тәртіпсіздікті көрсетеді. Кезінде мам бір қонаққа неге барсақ, немесе біз үйде болсақ, тек қана қабағымен, қасымен бетіп дейтін бізге. Деп сол кезде білеміз, жаңағы болмайды, нәрсе тесуге болмайды, тыныш отыру керек деген сияқты. Сонда бір айғайлап ұрсып деген ондай бізде шыны керек болған жоқ. Папымда мысалы жаңа біраз жерде көп онымен айтамын. Мысалы қыз балаға бізге бір дауысын көтеріп, немесе бір жаңағындай бір ауыр сөз айтқан ешқашан ондай болған жоқ. Иә, қыз жат жұрттық деп жатады ғой, қонақ дейді үйдегі. Дегенмен бұл кісілер сіздерге бір жағынан сүйтіп те қараған болар. Енді мен мені қарап отырмын, мына жерде қанша немере отыр. Әрине бұл түгел емес, бастарын түгел жинау ол да оңай емес, үлкен той домалақ болу керек шығар. Бірақ дегенмен біраз ер балаларды көріп отырмын. Ерасыл, сен өзің үлкен отбасында тәрбиеленіп жатсың. Атаң мен апаң мен керемет жақсы араласып, қол үшін үзбей жүрген қазақтың азаматысың, намысшыл азаматысың, ақындығың да бар деп жатыр. Дегенмен өзің осы атаң мен апаңның өмірінен не түйдің?
Негізі менің өмірімде, менің ойымша, біздің, ну, Нұрасыл, Қасымназар, Абиба, Женебай араларымызда, ата және апа біздің өмірімізде бір үлкен орынды атқарады, өткені оларсыз біз, менің ойымша, ондай адам болмаушы едік, өткені кішкентай кезінен біздің қасымызда ата мен апа жүретін, сол үшін мында бір рахмет айтқымыз келіп тұр шын жүректен. Өйткені біз өте қуаныштымыз. Біреу домбырамен ойнады, біреу спортшы, біреу ақын, біреу жазушы. Әр уақытта да білеміз біздің ата апаларымыз жұмыстары көп болса да, біз үшін олар өз жұмыстарын тастайды. Мысалы, кейбір кезде ата айтысқа бармайтын да біз үшін. Бізде жарыс болғанда ол бүкіл жұмыстарды тастайды да бізге келеді. Және де кішкентай кезінен апам да қасында жүретін. Талантыма дары бар, ауырғанда келетін, өзі сезетін біз ауыратынымызды, келеді да қолымен ұстайды, біздің қай жерін ауыратынын сезеді, жатады, жатасың соның қасында. Бір 20 минуттай жатасың, одан тұрасың, басқаша болады да. Тәуір болып кетесің. Тәуір болып кетесің. Сонымен қатар өнерге де жақынсың, домбыра тартасың. Бұл енді қан деген қоймайды. Бірақ бала кезден осының барлығы сенің жүрегіңді бір жағынан жұмсартып, екінші жағынан сені спортта тәрбиелеген шығар. Бір тиянақтылыққа. Спорт дегенде, менің әкем де спортшы болған, мына атам да осында өнерге жақын адам болған. Сондықтан мен оларға қарап, ойлайтын сондай боламын деп. Айтады ғой негізі. Бала туғаннан кейін өз ата-аналарына қарап сондай мақсат қояды, осылай сондай боламын деп, немесе ақын боламын, немесе спортшы боламын деп. Сондықтан мен осы атаға, апаға қарап сондай ойыма келдім, осындай боламын деп, спортшы боламын, немесе және де домбыра тартам деп. Кішкентай кезінен де бізге апа қатты қарайтын, апуля деп айтамын. Апа демейміз, апуля дейміз. Міндері? Кішкентай кезінен бізге қарайтын қатты. Әр өзі бізге репетиторды табатын, домбырамен тартатын, апайларды табатын, алып келетін бізге өзін. Керек деп, өскен кезінде бізге рахмет айтасыңдар деп. Қазір де кішкентай кезінде түсінбейтінбіз, не үшін тартамыз деп, керек емес қой деп. Бірақ қазір түсініп отырмыз, осы апуля болмағанда сондаймен айналыспаушы едік. Рахмет өзіңе. Қазақ телевизиясында ойып алған өзіндік орны бар. Рухы мықты қос тұлғаның бір шаңырақ астында бас қосып, отбасын құрып, ұрпағын тәрбиелеу үшін де төзім мен сабырды бір арнаға бұру үшін айрықша қасиет керек сияқты. Бүгінгі Жүрсін ағамыз бен Бақытжамал апайымыздың әңгімесі менің осы сөзімнің дәлелі іспетті. Жүрсін аға, Бақытжамал апай, көптен көп рахмет сіздерге. Біздің бағдарламамызды құшақ жая қарсы алып, керемет дастархан жайып, үлгі өнегелеріңізбен бөліскендеріңіз үшін, дендеріңізге саулық тілейміз, осы ұрпағыңыздың талай қызығын көруге жазсын. Құрметті көрермен, біз сіздермен әдеттегідей келесі сенбіге дейін қоштасамыз. Амандықпен жүздескенше.